Осы жиыннан кейін мемлекет басшысының Қарағанды облысына сапары басталды. Нұрсұлтан Назарбаев аймаққа келген бетте өңірдегі бірнеше озық өндірісті аралап көрді. Бұл арматура зауыты және сапалы құбыр дайындайтын жаңа өндіріс. Президент бұл ұжымдардың жұмысшыларымен сөйлесіп, өндірістердің әлеуетін бағамдап көрді. Және Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында облыстың игі жақсыларымен кездесті. Еліміздегі ескірген жылу трассаларды дәл мынадай құбырлармен ауыстырса 60 жыл міз бақпай. Қарағандыда 1,5 миллиард теңге инвестицияға жаңашыл өндіріс салынды. Инвестор мұнда немістің қондырғысын әкеп орнатты. Зауытта құбырдың сыртына пластик кигізіледі, арасына көпіршік толтырылып, қымталады. Мұндай өнім берік, жылуды ұзақ сақтайды. Мынау жай ғана шойын трубаға қарағанда сыртынан мынандай пластик құбыр кигізіліп, арасында пеналанған кезде жылу сақтау қабілеті өте жоғары болады. 60%-ға дейін сақтайды. Құбырдың арасына сым керілген. Бұл белгі беру құралы. Труба тесілсе, кез келген жерді қобарып жатпайыз. Ақауды дәл тауып, компьютерге белгі беретін осы сымдар. Өндіріс қожайыны жылына 25 мың метр заманауи құбыр шығарылатынын айтады. Мұндай зауыт Қазақстанда әзірге жалғыз. Өнім сұранысқа ие, ал баға кәдімгі құбыр бағасынан көп емес. Қазір диаметрі 1200 мм болатын трубаларды республикалық маңыз бар магистральдарды салуға пайдаланып жатыр. Енді бір инвестор арматура шығаратын 4 алып зауыттың қожайыны. Томас Бюмердің екі өндірісі Германияда, бір Қытайда, енді бірін Қарағандыдан ашты. Кәсіпкерді қызықтырғаны Сарыарқа арнайы экономикалық аймағындағы жеңілдіктер. Ол өз елінде салуға болатын зауытты Қазақстанға кеп орналастырды. Мұндағы қондырғылардың кейбірі Германиядағы осы текте зауыттарда жоқ. Тәуір өндірісті әкеттің деп отандастарым өкпелеп қояды. Өндірістегі негізгі өнім шарлы кран. Жылына 10 мыңдан асы дайындалады. Бұл жабдық мұнай-газ саласына, химия өнеркәсібіне таптырмайды. Жылу трассаларына да керек. Өнім саудаға шығарылмас бұрын алып қондырғыда сынақтан өтеді. 420 атмосфераға шыдас беру керек. Зауыттың әлеуетімен бүгін ел басы танысты. Аймаққа сапар кезінде мемлекет басшысы жаңа спорт кешенін аралап көрді. Нысан ең тәуір жаттығу жабдықтарымен жарақталған. Бөлмелері кең, үлкен бассейні бар. Бір мезгілде 400 адам шыныға алады. Мұнда топтық жаттығулардың кейбірін спорт шеберлері өздері өткізгелі отыр. Бүгін чемпиондар мемлекет басшысымен кездесті. Новые горячие чемпионы. Вернулись, да? Вернулись с Олимпийских юношеских игр. Тоже. Хотели бы вам несколько слов сказать. По боксу? По боксу и вольной борьбе. Вольной борьбе. А как? Тяжело было? Сколько лет вам? 17. Для юниоров, конечно. Да, да. Ну, я хочу так ездить, хочу бы еще спросить. Блин, осындай спортшылардың көп болғанын қалаймыз әрине. Ол енді спортшының, әрбір спортшының өзінің қосымша жаттығы болып табылады. Әрине, осындай үлкен мысалы бассейндер қазіргі замандарға сай жаттығу жабдықтары әрбір спортшыларға ғана емес, жаңа фитнеспен айналысатын адамдар үшін арман десе де болады. Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында мемлекет басшысына өндірісті өңірдің ахуалы баяндалды. Облыс бюджетінің соңғы 3 жылда 40%-ға өскені айтылды. Аймаққа тартылған инвестиция, өндірістік өнім көлемі жөнінде аймақ басшысы есеп берді. Индустриализация картасын іске асыруға жоспарлаған 80 жобасының ішінде қазіргі уақытта 55 жоба іске қосылды. Оның ішінде 47 жоба жоспарлы қуатынан шығып, 4-теуі 50%-ға жүктемемен жұмыс атқарып тұр. Алайда басты кінәрат өндірістердің орналасуында. Қарағандыда индустриалды картаға енген жобалардың дені орталыққа шоғырланған. Аудандарда қолға алынып жатқан жобалар некен саяқ? Ауылдарда неге өндіріс салынбайды? Осы сауалды президент бірден бірнеше әкімге қойды. Бірақ тұшымды жауап ала алмады. Эта программа осуществляется с большими диспропорциями и перебоями. Вот Қаражалда кім әкімі Қаражалда? Рудадан басқа не бар қалада? Неге іштеме салынбайды? Бүгін мемлекет басшысына таныстырылған екі өндірісі Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында орналасқан. Анығында бұл маңда екеу емес, 53 өндірістік жоба жүзеге асуы керекті. Мемлекет бұл мақсатқа 25 миллиард теңге қаражат бөлді. Бірақ аймақ билігі инвесторларды тиімді тарта білмеді.
келген кәсіпорыннан үлес сұрап қашырды, тіпті қаржына түбі дүдамал басқарушы компанияларға сеніп тапсырды. Келіп тұрған инвестицияны алмадыңдар, кетті, басқа жаққа барды. Вместо привлечения реальных инвесторов управляющая компания наполнила СЭС своими пустыми фирмами. Кто управляющая СЭСа? Кельмаджерга. 13 фирм создали. Что вы делаете? Вместо реальных инвесторов, которые могли работать, вы натыкали свои пустышки. Көктемде мемлекет басшысының атына бір топ кәсіпкерден хат келіп түскен. Бизнес өкілдері аймақта жеке кәсіп ашу үшін жер алу қиямет екенін айтып шағынады. Дауға мемлекет басшысы өзі араласып, қадағалаушы органдарға істің анық-қанығына жетуді тапсырған болатын. Әкімдік оң жамбасынан келген бір фирмаға жеті, енді бір фирмаға 11 жер учаскесін заңсыз сатып жіберген. Делдал фирма кейін ол учаскелердің әрқайсысын 25 мың долларға саудалап, табысқа қарық болады. Оласындай жергілікті атқарушы орган кәсіпкерлердің жерін тартып алу үшін әртүрлі схемаларды да ойластырыпты. До конца доведите всех. Кожамжарова команда сегодня получил. Сегодня. Всех выявить. Из-за этого я снял бывшего акима области, чтобы вы знали. Как это он может сидеть здесь командовать, а безобразие творятся? Я создаю все условия для развития бизнеса, снимаем препоны, преференции даем, а вы здесь тормозите, вы против работаете. Политики, которые проводятся государством. Аймақта әлеуметтік ахуал да мәз емес. Жас босанған келіншектердің сәбилер себепсіз шетіне береді. Жыл басынан бері 147 шарана көз жұмды. Тағы бір қызығы, Қарағандыда соңғы 3 жылда бірде-бір балабақша салынбапты. Ұрпаққа қамқорлықтың деңгейін осыдан ақ бағамдай беріңіз. Бүгін президент шенеуніктер сөзден тайғымасын деп, көп деректі келтіре отырып, біраз мәселені батырып айтты. Жаңа басшылар кеткен кемшілікті түзер деген ниетпен ескертіп те көрді. Ендігі қарекет аймақ басшыларының аяқ алысына қарай. Жәнегүл Төлеміс, Айқын Бекетаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағандыдан.